Сонымен құрметті Мерседестің егерлері. Алла қаласа бір жанға бұйырар осы автокөлік. Так, бір шлангы жарылып антифриз ағып кеткен. Соны барлығын қаратып ондап қойын көрек, қыздық қойын көрек. Екіншіден бұл автокөлік тегінен тегін беріледі. Яғни шарты тек қана екеу болады, көп болмайды. Оның барын болашақта айтып отырамын, мұқиятқан дайыздар. Содан кейін ұтқан жан өзі келіп алып кетеді. Мен как положено барлығын полный бакпен дайындап қоямын. Оқырмандар, бір қызығы дәл осы менің байқауым ең соңғы байқау болуы мүмкін. Менің өмірімдегі және мына батыстағы ең ауқымды байқау болуы мүмкін. Неге себебі бас жүлдеге осыны тігеміз? Екінші орынға ВАЗ-21 14, яғни мен кетерілген тігеміз. Үшінші орынға мотоцикл, төртінші орынға телефон және де ақшалай сыйлықтар. Бірақ та ақшалай сыйлықтардың өзінде біздер ең минималды 5000 теңге аламыз. Ну, чтобы ауқымды болу үшін. Алла қаласа спонсор боламын дегенде бұйырса спонсорға арнайы ашылады. Және қатысам деген жандар бір бақтан сынап көрмейсіздер ма? Тегінен тегін нәрсе ғой, иә? А мүмкін бұл Мерседес немесе четыреш немесе бір телефон, ақша, мотоцикл сіздік болып қалар. Қашан басталады барлығын өзім айтып отырмын. Сіздер тек қана стористі аңдып отырыңыздар. Және де осы стористі басқаларға жіберіп қойыңыздар. Жақын туыс достарыңызға дайын отырсын. Бүгін жетелмейміз, бірақ әзір дайын отырыңыздар, әрине ма?